Кешер құрмет көрермен қауым, 24 KZ телеарнасының тікелей эфирінде Prime Time, студияда Арман Балтабайұлы. Арна тілшілері әзірлеген бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Елде жыл басынан бері заңды өрескел бұзған 20-дан астам судья жауапқа тартылды. Бұл былтырмен салыстырғанда 2,5 есе көп. Ауа райы тосын мінез танытты. Астана, Павлодар мен Көкшетау облыстарында күн күрт бұзылды. Қатты дауылдан ағаш астында қалған адам көз жұмды. Енді кез келген қазақстандық IT маманы атана алады. Ол үшін жылдап дәріс оқымай, арнайы курстан өтіп жоба қорғаса жеткілікті. Енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде кеңірек. Мемлекет басшысы Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавровты қабылдады. Қасым-Жомарт Тоқаев мейманға ілтипат білдіріп, екі жақта ынтымақтастықтың достық, татулық және стратегиялық серіктестік рухында дамып жатқанын атап өтті. Әңгімелесу барысында Ресей президентінің Қазақстанға жоспарланған мемлекеттік сапарына дайындық мәселесіне айрықша мән берілді. Сондай-ақ Сергей Лавров өз кезегінде екі елдің көпжақты ықпалдастығы, соның ішінде алдағы сапарының күн тәртібі егжей-тегжейлі пысықталып жатқанын жеткізді. Өңірлерде тасқынға дайындық қарқыны төмен. Бүгін аймақ басшыларының есебін тыңдаған премьер-министр Олжас Бектенов осындай баға берді. Етек-жеңді жинауға бір ай уақыт. Әкімдерге елді мекендерде азық-түлікпен дәрі-дәрмектің жеткілікті орнын дайындау тапсырылды. Қазір жергілікті атқарушы органдар мыңнан астам шақырым болатын қорғаныс бөгеттерін салып, оны нығайтқан. Бұдан бөлек елдегі су басу қаупі басымырақ өзен учаскелерінде 31 деңгейлі гидрологиялық бекет ашылды. Жуырда батыс және шығыс Қазақстан облыстарында 95 шақырым каналды тазарту жұмыстары жүргізілген. Енді орталық, солтүстік және батыс өңірлердегі өзендерге топографиялық түсірілімен арналардың батиметриясын жүргізу жоспары бар. Бүгінде қайта жөнделген нысандарда 63 көпір салынып, 300-ден астам су өткізгіш құбыр төселген. Алайда бұл жеткіліксіз. Сондықтан алдағы уақытта автожолдар реконструкцияланады. Онда биіктеу топырақ төселіп, қосымша көпірлер мен су өткізгіш құбырлар орнатылмақ. Бүгін еліміздің бірқатар өңірінде ауа райы тұрғындарды әбігерге салды. Павлодар облысында дауылдан келген шығын есептеліп жатыр. Өңірде желдің жылдамдығы секундына 32 метрден асқан. Салдарынан ағаштар құлап, ғимараттардың шатыры ұшты. Құлаған ағаштар көліктерді басып жатыр. Электр сымдары үзілген. Кейбір аудандарда жарық сөніп қалды. Өкінішке қарай адам өлімі де бар. Ауа райының шәлкез мінезінен зардап шеккен аймақтардағы ахуалды тілшілеріміз кезек-кезегімен баяндап берсін. Кеше түннен басталған қатты дауыл Павлодар халқын әлекке салды. Желдің жылдамдығы секундына 32 метрден асқан. Өкінішке қарай адам өлімі де тіркелді. Бүгін таңертең облыс орталығындағы Естай көшесінде көпқабатты үйдің ауласында құлаған терек әйел адамды басып қалған. Жедел жәрдем қызметі шұғыл жеткенімен 67 жастағы әйелдің өмірін құтқару мүмкін болмады. Вызов скорой помощи поступил 9:37. Үй ауласында ағаш құлап, әйел адамды басып қалған туралы хабарлама 7 қараша күні сағат 9:37-де түсті. Жедел жәрдем қызметі оқиға орнына 6 минутта келді. 1957 жылы туған әйел зардап шеккен, өкінішке қарай ол өте ауыр жарақаттар алған. Екі аяғы, кеудесі, жамбас сүйектері мен омыртқасы сынған, ішкі ағзаларына зақым келген. Әйел адам 3-4 дәрежелі жарақаттану салдарынан қайтыс болды. Желдің екпіні толастар емес. 109 бірыңғай байланыс желісіне шағымдар көптеп түсіп жатыр. Бәрінің айтатыны сол шатырлардың ұшуы, ауладағы ағаштардың құлауы. Әлеуметтік желілер түрлі бейне жазбаларға толған. Кейбір тұрғын үйлерде суық су мен ыстық судың тоқтағаны белгілі болды. Су арнасы компаниясы электр желісінде ақаулар туындап, су сорғыларының уақытша ажыратылған туралы мәлімдеме жасады. Жағдай қалпына келтіріліп жатыр. Ал облыстық төтенше жағдайлар қызметі мұндай жағдайлардың жалпы облыс
көлемінде тіркеліп жатқанын жеткізді. Қатты желдің нәтижесінде облыс бойынша шатыр төбелі жабындылары бұзылуының 15 фактісі тіркелді. Аталмыш жағдайлар Павлодар, Екібастұз, Ақсу қалаларында және Баянауыл мен Ақтоғай аудандарында орын алды. Сонымен қатар бір қатар аудандарда олар Ақтоғай, Баянауыл, Май, Ертіс, Шарбақты, Успен және Аққулы аудандарында электр қуатын өшіру 28 фактісі тіркелді. Шідерті кентінде көп пәтерлі үйдің шатыры ұшса, Шиқылдақ ауылында мектеп қазандығы, Ақсу қаласында жасөспірімдер мен балалардың спорт мектебінің төбесі зақымданған. Қатты жел үйлер мен ғимараттардың қасбеттерін жылып әкеткен. Қала көшелеріндегі үзілген желілер, бағдаршамдар, электр тарату желілерін қалпына келтіруге 15 апаттық бригада кірісті. Құлаған ағаштарды жинаумен 10 бригада айналысып жатыр. Бұдан бөлек облыс орталығында және қалаға қарасты ауылдарда зақымданған электр желілерін қалпына келтіруге 18 жедел бригада жұмылдырылды. Ал синоптиктер қатты дауыл тәулік бойы соғатынын ескертуде. Ақмола облысында да кешелі бері күн райы күрт құбылып, халықты әбігерге салып жатыр. Кешегі бұрқасынның салдарынан 700-ден астам көлік жолда қалды. Оларға жергілікті тәртіп сақшылары жол бастап, қауіпсіз жерге жеткізді. Осы жолдарда полиция департаменті мен қызметкерлері мен 45 полиция қызметкерлері, оның ішінде 30-дан аса автопатрульмен жұмыс жасалды. Автожолдардан тазарту жұмыстары жүргізілгеннен кейін шектеулерін алынып, полиция департаменті мен Астана қаласы мен және Көкшетау қаласының арасында 700-ден аса көлікті жүруіне жүзуге асырды. Сопровождение жасадық. Жалпы кешелі бері аймақтағы жолдарға 14 блок пикет қойылған, онда тәртіп сақшылары мен қатар құтқарушыларда тәулік бойы кезекшілік етті. Автодороги на данный момент. Қазір аймақтағы автожолдың бәрі ашық, бірақ бұрқасын тағы күшейсе жолдар қайта жабылуы мүмкін. Қазір аймақта 12 мыңға жуық адамға арналған 277 жылыту бекеті дайындалды. Ал синоптиктер көктайғақ пен жел алдағы демалыс күндерде сақталатынын айтады. Сондықтан мамандар жүргізушілерге алыс жолға сапар шекпеуге шақырады. Алдағы күндері облыс аумағында көктайғақ болып жел күшейеді. Тіпті желдің жылдамдығы секундына 30 метрге дейін жетеді деп болжанып отыр. Аймақта күнде салқындайды. Сынап бағанасы күндіз 5 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Көршілес Петропавл қаласында да ауа райы құбылып тұр. Онда көктайғақ пен боран салдарынан 120 адам зардап шеккен. Оның алтауы ауыр жарақатпен ауруханаға түсті. В связи с погодными условиями отмечается усиление. Ауа райына байланысты травматология бөлімдері күшейтілген режимде жұмыс істеп тұр. 44 адам сынықпен, 46 адам жарақатпен түсті. Жол апатынан зардап шеккендер де бар. 50 адамға гипс салдық. Адамдарды аяқ киімді мұқият таңдап, алкоголь ішпеуге абай болуға шақырамыз. Бұдан бөлек Теріскейде өткен тәулікте 3 жол көлік апаты тіркелді. Салдарынан 3 адам жарақат алды. Қазір олардың жағдайы қалыпты. Осылайша солтүстік аймақтардағы ауа райы әзірге тұрақталмай тұр. Осыған байланысты барлық автожолдарда жылыту бекеттері ұйымдастырылған. Елордада кеше басталған дүлей дауылда астаналықтардың мазасын қашырды. Кешеден бері травматология бөлімшелеріне 140 адам жүгінген. Оның 30-ы бала. Қалада біраз инфрақұрылымға зақым келді. Мәселен, мына бір видеода тұрғын үйлердің бірінің ауласында тұрған күркені жел ұшырып әкетті. Ал Тәуелсіздік көшесі бойындағы ғимарат қасбетінің бір бөлігі жұлынып, автокөлікке құлаған. Салдарынан оның әйнегі сынды. Сондай-ақ қатты жел аялдамалар мен үйлерді шатырда шырып жатыр, құрылыстағы кранда дауылға шыдас бермей құлаған. Мамандар боран басылғанша тұрғындарды үйден шықпауға кеңес береді. Қатты желдің салдарынан қаладағы Алматы мен Сарыарқа аудандарында бірқатар тұрғын үй жарықсыз қалды. Қазір жағдайды қалыпқа келтіру үшін 12 жедел және тағы сонша жөндеу бригадасы жұмылдырылған. Астанада коммуналдық мекеме қызметкерлері күшейтілген тәртіпке көшірілді. Таңнан бері қала көшелерін қардан тазалау үшін 2000-нен астам маман мен 750-ге жуық техника шығарылды. Тағы айта кету керек, бүгін ауа райының қолайсыздығына байланысты 2-ші ауысымда біліп алатын 9-ші сыныпқа дейінгі оқушылар қашықтан оқу форматына ауыстырылды. Ал Астана халықаралық әуежайында ұшуға жоспарланған 80 рейстің алтауы, ал ұшып келуі тиіс 82 рейстің алтауы кешіктірілді. Оның төртеуі дәл осы ауа райының қолайсыздығына байланысты екен. Қарағанды облысында да жағдай мәз емес. Аймақта дауыл салдарынан жолда қалып қойған жеңіл көліктегі 7 адам құтқарылды. Оның 5-і бала.
Мамандардын айтуунча зардап шеккендер жок, олар жакын маңдагы элди мекенге жеткизилди. Бүгүндө аймактагы аба ырайынын колайсызыгынан кээ аудандарда электр сымдары үзүлген, 8 үйдүн шатыры кулаган. Өңүрдөгү жагдайга байланыштуу облус акымы Ермагамбет Бөлөкбаев жедел штаб отурушун өткүздү. Объект жизнеобеспечения работает. Қазір аймақта тіршілікті қамтамасыз ету нысандар штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Жедел штаб отырысында әкімдіктер ажыратылған электр желілері жақын арада қалпына келтірілетіндігін баяндады. Жағдай бақылауда. Қазавтожол компаниясының мәліметінше, қазір республикалық маңызға ие барлық жолдар ашық, дегенмен құтқарушылар ауа райы қолайсыз болғандықтан жолаушыларға алыс сапарларға шықпауға кеңес береді. Енді әріптестер, елордадағы бүгінгі ахуал осындай. Кеше басталған дүлей дауыл әлде басылған жоқ. Енді бізде тұрғындарға барынша алысқа шықпай үйде отыруларына кеңес береміз. Алақтөбе облысында екі ер адам көлікпен мал қаруға шығып қарда тұрып қалған. Оқиға орнына дереу жеткен құтқарушылар автокөлікті эвакуациялады. Қайтар жолда дәл солай қар құрсауында қалып қалған тағы бір темір тұлпар ішіндегі екі адам құтқарылды. Қазір барлығы дерлік тұрғылықты жеріне жеткізілді. Мамандардың айтуынша ешкім медициналық көмекке мұқтаж болмаған. Әлемнің бірқатар елінде де табиғат тосын мінез танытып жатыр. Кубада Рафаэль дауылы ойран салды. Синоптиктер Бостандық аралының батыс аймағында тасқын болуы мүмкін деп ескертті. Ал Америка Құрама Штаттарының батысында өрт шығып, орталығын қызыл су басып жатыр. Индонезияда жанартаудан төнген қауіп-қатер әлі сейілген жоқ. Толығырақ келесі топтамада. Куба астанасы Гаванада тас қараңғы. Дүлей дауыл ағаштарды опырып, электр бағандарын құлатты. Салдарынан бүкіл арал мемлекет жарықсыз қалған. Кейінгі бір ай мерзімде электр тоғы екінші рет сөніп қалды. Қазанда Оскар дауылы ойран салып, елдегі басты жылу электр стансасы істен шыққан еді. Бұл жолда мектептер жабылып, қоғамдық көлік тоқтады. Билік Гавана мен Варадера әуежайларындағы рейстерді кейінге шегерген. Ақштағы Калифорния штатының оңтүстігінде алапат өрт. 10000-нан астам тұрғын қауіпсіз жаққа көшірілді. Тілсіз жау қазірдің өзінде ондаған үй мен 4200 гектар жасыл желекті жалмап үлгерген. Әзірге 140 өрт сөндіруші мен тікұшақтар тартылды. Бірақ күшті жел мен көк түтін отты сөндіруге кедергі жасап жатыр. Ақштың ұлттық күн райы қызметі өрт қаупі арта беретінін ескертті. Ақшының орталығындағы Миссури штатында жауын-шашын соңы алапат тасқын қаласты. Пиляски округінде өзен тасыған. Үйлер мен жолдарды су шайып, көліктер жүзіп жүр. Метеорологтар аймақта тағы жаңбыр жауады деп ескертіп, сапарға шыққанда абай болуға шақырды. Индонезияда Лево Тоби Лаки-Лаки жанартау атқылап жатыр. От жалының биіктігі 2,5 метрге жетті. Салдарынан 10 адам көз жұмып, 10000-ға жуық тұрғын зардап шеккен. Іздеу құтқару жұмысы жүріп жатыр. Қалындар тіпті жер сілкінісі болу мүмкін деп сақтандырды. Ернат Рахметолла және Қарашолақова 24 кезет. Тікелей эфирде Prime Time. Азаматтық және қылмыстық істер бойынша кассациялық сатыда енді сот істері қаралмайды. Азаматтар сот актілерін қайта қарау туралы арыз емес, кассациялық шағым жазалады. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында сот жүйесін реформалау және процестік заңнаманы жетілдіруге қатысты заң мақұлданды. Құжат азаматтарды заң шеңберінде қорғауды күшейтуге бағытталған. Қылмыстық, азаматтық және әкімшілік кодекстерге түзетулер енгізілді. Сенат төрағасы заң сот процестерінің ашықтығы мен әділдігін қамтамасыз етуге септігін тигізетінін айтты. Мақұлданған заң президентіміздің сот жүйесін реформалау жөніндегі тапсырмасын іске асыру мақсатымен әзірленді. Заңға парламент депутаттары бастамашы болды. Заң аясында қылмыстық, азаматтық және әкімшілік істерді кассациялық сатыда қарау тәртібіне қатысты өзгерістер топтамасы қарастырылған. Бұл түзетулер мемлекет басшысының тапсырмасымен келесі жылы құрылатын үш дербес кассациялық соттардың қызметімен байланысты. Судьялардың тәуелсіздігін және олардың жауапкершілігін күшейтуге арналған ережелер де бар. Бұл түзетулер сот процестерінің ашықтығын, әділдігін және жеделдігін қамтамасыз етуге оң септігін тигізеді деп сенеміз.
Ал жыл басынан бері заңды өрескел бұзғаны үшін 20-дан астам судья жауапқа тартылды. Бұл былтырғымен салыстырғанда 2,5 есе көп. Сенат отырысында жоғарғы соттың судьясы Нурия Сисенова осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, елімізде тәртіптік жауапкершілікке тартудың жаңа тетіктері енгізілді. Сот жүйесін реформалау туралы тақырыпта одан әрі студиямыздың қонағы жоғарғы соттың судьясы Қазақстан Республикасы судьялар одағының төрағасы Досжан Әмірмен арғартай жалғастырсақ. Досжан Сарманқұлұлы, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Сонымен бүгін Сенат мақұлдаған сот жүйесін реформалау туралы заң жобасына тоқталсақ. Бұның негізгі мақсаты қандай? Мүмкіндігі болса, қарапайым тілмен көрерменге түсіндіріп өтсеңіз. Жақсы. Саламатсыздар, құрметті көрермендер. Өздеріңіз айтып кеткендей, бүгін Сенатта екінші оқылымда заң қабылданды. Бұл кассациялық сот құру мәселесі бойынша. Өздеріңізге белгілі, Қазақстан Республикасы егемендік алғалы бері көптеген өзгерістер болып жатыр. Жаңашыл тұстары өте көп. Соның бірі сот саласы да өзі бірінші күннен бастап реформа жасалып жатыр. Бұл бүгінгі ғана болып жатқан реформа емес, Қазақстан Республикасы егемендік алғаннан бері тағы да айтамын, сот саласында көптеген реформалар болды. Соның кезекті реформасы бүгін жүріп жатыр. Негізгі мәселе бұл жерде Қазақстан Республикасы президентінің халыққа жылдағы жолдауында туындаған бүгінгі күнгі сот саласында реформалар ары қарай жалғасу керек. Оның үшін де дербес кассациялық сот құрылу керек деген мәселе болып отыр. Өздеріңізге белгілі, бүгінгі біздің қолданыстағы заңдар жалпы сот саласындағы болып жатқан мәселелердің бәрі 16-шы жылғы заңға енгізілген кезекті реформадағы өзгерістер. Солған дейін біз 16-шы жылға дейін сот саласы 5 сатылы буыннан тұрдық. Біз буыннан тұрдық деп айтамыз. Ал енді сол 16 жылдан кейінгі реформаға байланысты біз 3 буынды сот саласына келдік. Ол бірінші саты дейміз, жергілікті жерлер, аудандық, оған теңестірілген соттар болса, одан кейін апелляция облыстық сот, кассациялық саты жоғарғы сотқа берілді. Бұған дейін тағы да айтамын, кассациялық алқа ол жергілікті сотта болды. Ал жоғарғы сотта жаңағы қадағалау мәселесі болып қаралып отырды. Сондықтан енді бұл сот реформасын жасай отырып, жаңағы келген дау жанжалдар сол 5 сатылы болып тұрған кезде 16 жылға дейін ауданда басталған дау жоғары сотқа барып соңғы нүктесі қойылғанша 1,5 жыл уақыт өтеді екен. Бұл өте үлкен мезгіл. Сондықтан азайтамыз деп 16 жылы біз енгізілген реформа бойынша 3 буынға келдік те 9 айдың көлемінде бітетін болдық. Ал енді бірақ кассацияны біз толыққанды жоғары сотқа бергеннен кейін көптеген істер кассацияға жетпей қалды. Бүгінгі күні статистикаға жүгінетін болсақ, жалпы қаралған істердің 10-13% ғана апелляцияда қаралады екен де, бар болғаны 5% кассациялық алқаға жетеді екен. Бұл мәселе ел президенттің де сынына ұшырады осыдан 1-2 жыл бұрын, сондықтан осы мәселені қолға алып бүгінгі күні реформа жүріп жатыр. Енді қараңыздар, жалпы қаралған істердің 13-14% жаңағы апелляцияға келетін болса, 5% ғана кассацияға келеді екен. Оның 5%-ның бар болғаны 0,2% ғана кассациялық алқада қаралады екен. Бұл неге? Өйткені бүгінгі күні бізде 3 алқа болатын болса, 3 алқадағы тәртіп әр қалай. Қылмыстық істер де келетін болса, бұл қылмыстық істер 2 жылдан бері кассациялық алқаға шағымданған кезде төменгі сатыдағы соттардың шешімімен келіспей 2 сатыдан тұрады. Алдын ала тыңдау дейді. Алдын ала тыңдауда бұрында да кассацияда қылмыстық істер бойынша бір судья қарайтын да, оны негізгі құрамға жаңағы коллегия болып, коллегияны қарау үшін негіз бар ма, жоғын бір судья шешетін болды. Бүгінгі күні тағы да айтамын, 2 жылдан бұрын өзгеріс енгізді қылмыстық істер жүргізу кодексіне. Енді қазір 3 судья коллегияны дейміз, қарайды да, бұл жерде заңның белгілі бір тәртіптері бұзылған деп кассациялық істі қозғайды да, келесі сатыға береді. Келесі үштік жоғарғы соттың судьясы қарайды. Көрдіңіз бе? Сонда бірінші қараған үштіктің пікірімен, ойымен екінші үштік келіспеуі мүмкін. Ал енді азаматтық істер келетін болсақ, бүгінгі күні азаматтық істер келіп түскен кассациялық шағымдар бойынша бір ғана судья алдын ала тыңдауды қарайды. Алдын ала тыңдауды ол өзі кабинетінде істі оқып болғаннан кейін қаулы шығарады.
Bunu kasatsalık halkağa beru kerek pe, jok bermeu kerek pe. Sonda kördüngüz bo, osu jerde bir sudya gana onun arka karay istin jurjuun kasatsalık satıda mene boyunca karalığına jañağı kuzureti bar. Sonduktan bu jerde jañağı azamattardın mınau kelispeuşilgin bolmasa jañ tüsünpeuşilgin tudurup jatkan osu mesele bizdin deyit barlığımızdın ququmuz birdey sot aldında, bırak bir gana sudya şeşetti bizdin isimiz kasatsalık karaladı karalmaydı degen mesele. Sonuçtan osu meselelerin barlığın bir nege keltiru üşin, jüyege keltiru üşin, kazır endi birinci şilde 25-ci jıldan bastap kasatsalık sot kurlayın deyip jatır. Bu kasatsalık sottun burungu kasatsalık satadan özgörüşlükü sol, tağda aytamız, bular endi bölük sot boladı da, bul osu meselelerin barın karaydı. Sosun jañağı bir kelki kasatsa deyimiz. Kelgen isti jañağı jalgız sudya karap, onun ары карай қаралу қаралмауын шешпейді. Жалпы келгеннен кейін сол жерде 3 судья өзі жаңағы коллегиялына отырып, істі негізінен қарайды. Бір шеттен, екінші шеттен жаңа жоғарғы соттың судьяларының кішкене жұмысын азайтады. Енді бүгінгі күні қараңыздар, ең жоғарғы бүгінгі күні кассация қарайды, ал жоғарғы соттың да міндеті өзгеріп отыр. Бүгінгі күні енді жаңағы мынау реформа іске асып 1 июльден бастап енді күшіне енеді ғой. Сол кезде жоғарғы сот бұл істерді қарамайды. Жоғарғы сот мынау қаралып жатқан жергілікті жердегі істердің біркелкі қаралуын, заңды барлық соттардың дұрыс қолдануын, сосын сот практикасын бір ізділікке түсіру мәселесін ғана қарайды. Содан кейін жаңа мемлекеттің қауіпсіздігі, экономикалық басқа да қауіпсіздікке байланысты істерді ол кісілер қарайды. Енді сонымен жоғарғы соттың қаралатын істері барынша азаяды. Бұл кісілер тағы айтамыз, бір келкі сот практикасын жаңағы жасақтау үшін жұмыс жасайды. Өйткені кейбір кездерде өкінішке қарай бір облыстың ішінде отырған судьялар екі кабинетте отырып бір-біріне қарама-қайшы шешімдерді шығып қалады. Осындай шешімдер шықпас үшін бір тағдай айтамыз, заңды дұрыс біркелкі қабылдау үшін жоғарғы сот осындай іс-шаралармен айналысады. Иә, енді судья болу әрине оңай шаруа емес қой, қаншама азаматтың тағдырын шешіп отырсыздар. Дегенмен мына жаңа ғана материалымызда айтып өттік, соңғы жылдары мына 2,5 есеге судьялардың өрескел заңбұзушылықтары көбейген екен. Енді осы жаңа заң жобасында қабылданатын болса, осындай судьяларға қолданатын қандай да бір шаралар көзделген ба? Енді судьялардың жауапкершілігі бұл бірінші күннен бастап деп айтуға болады. Мысалы, егемендік алғанда оған дейін де ана одақта жүргенде де судьялардың жауапкершілігі туралы нақты көрсетілген мәселелер бар. Бүгінгі күні судьялар екі мәселені бұзған кезде жауапкершілікке тартылады. Біріншісі сот этикасын бұзған кезде, екіншісі өзі қарап жатқан істе өрескел қателік жіберген кезде. Осы екі мәселе бойынша жауапкершілікке тартылады. Ендігі бұған дейінгі бүгінгі кешіріңіз, қандай жауапкершілік? Қылмыстық па, әкімшілік па, қандай болады? Енді ол әрбір азамат заң алдында тең дейміз ғой, сондықтан да судьялардың бір керемет несі жоқ. Егер жасап жатса қылмыстық жауапкершілікке де тартылады, жаңағы тәртіптік жауапкершілікке тартылады, істеген жаңағы іс әрекетінің жаңағы салмағына, ауырлығына байланысты тартылады. Егер жаңағы көпі көрінеу заңсыз шешім шығаратын болса, бұл туралы жаңағы судьяларға ғана не қылған заң бар, жаңағы көпі көрінеу заңсыз шешім шығарған деген қылмыстық жауапкершілік бар. Басқа уақыттарда жаңағы мынау сыбайлас жемқорлыққа байланысты қылмыстары дәлелденіп ондай жасалып жатса, ол бойынша да ол азаматтар, біздің әріптестеріміз жауапкершілікке тартылып жатады. Ол туралы бүгінгі күні бұқаралық ақпарат құралдарында халыққа жеткізіліп отырады. Енді заң бұзушылықтар 2,5 есеге көбейді дейді, неліктен деп ойлайсыз? Енді бұның мәселесі өте көп. Бұрынғы кездерде осы уақытқа дейінгі бізді жауапкершілікке, тәртіпті жауапкершілікке тарту үшін жоғарғы тұрған саты жаңағы белгілі бір судьяның шешімін қараған кезде оның жіберген қателігі заң, то есть жаңағы шешімін болмаса үкімін өзгерте отырып, бұза отырып, сол жерде өрескел қателік кетті деген тұжырымға келетін болса, соның негізінде біз жаңағы жауапкершілік мәселесін шешіп отырдық. Ол жауапкершілік мәселесі бұл уақытқа дейін тағы айтамыз, облыстық соттың жалпы отырысында жасырын дауыспен шешіліп отырды. Ал бүгінгі күні бұл мәселеге де ел президентінің араласуына тура келді. Осыдан бірнеше жыл бұрын айтылған ескертпелерден кейін бүгінгі күні егер заң бұзушылығын істі қарау кезінде өрескел заң бұзушылыққа жол бергені анықталатын болса, онда ол кісілердің мәселесі, ол судьялардың мәселесі сот жюриіне тікелей жіберіліп сол жерде қаралады. Досжан Сарманқұлы, өкінішке орай эфирдің уақыты шектеулі.
Şakırımız kabul alıp, studiyamızda gelip, soraklarımızda cevap vergenizi alısımızda bildiremiz. İsinizde sattılık dileyik, aman bolınız. Rahmet. Havarımız jalgastırayık. Amerika Kurama Ştatlarındağı saylau günü akciyalar göterildi. Sayesi nauqan birja indekslerine oñ äser etti. Älimdegi eñ tanımal kriptovalyuta bağamı Bitcoin'ın da bäsi joğarladı. Tipti 74 000 dollarga bağalanıp tarihi rekord ornattı. Söytip elektronda akşa bir günde 9%'ga kımbattadı. Oğan ne sebep? Halkaralık şoluşımız bayındaydı. Быйыл АКШ-тагы сайлауда алгач рет криптовалюта үлкен рөлге ие болду. АКШ-ты криптостанага айналдырамы деп уәде берген Трамп көптеген инвесторлардан колдоо тауып, акыры жеңиске жетти. Булай деуге негиз бар, өткөне 2021 жылы Fox News-ке берген сұхбатында Трамп биткоинды нагыз алаяктык деп атаган болатын. Ол виртуалды валютаны АКШ-тын каржы жүйесине араласпау үчүн реттеу керек жана әлемдик валюта доллар болуу керек деп. Ал быйылгы сайлау науқаны жакындаган кезде Трамптын криптовалютага катысты устанымы өзгерди. Elon Musk сынды ықпалды кәсіпкерлердің де қолдауы содан. Мәселен, электромобиль өндіруші Tesla'ның акциялары 8%-ға күрт өсіп, 258,70 долларға жетті. Жыл сайын цифрлық активтерді қолданатын адам саны артып келеді. Кез келген саясаткер үшін сайлаушылардың қажеттіліктерін түсіну және оны қалт жібермеу өте маңызды. Gemini kripto biржасының зерттеуіне сәйкес 73% саяси кандидаттың криптовалюта саласына қатысты ұстанымы олардың дауыс жинауына тікелей әсер етеді. Мәселен, бір штаттағы дауыс беруші америкалықтардың 21% криптовалюта үшін Трампты қолдайтын болса, әр штаттан 18-ден 50 миллион дауыс берушінің дауысы Трампқа тиесілі деген сөз. Крипто сайлаушылардың жағдайды өзгерту мүмкіндігі әсіресе құбылмалы штаттарда байқалады. Мәселен, Аризона мен Джорджия штаттарын алайық. Екеуінде де Трамптың асыға алшысынан түсті. Ал сайлау кезінде әлемдік мұнай бағасы 2%-ға төмендеді. Brent маркалы мұнай бағасы 1,5%-ға төмендеп, баррелі 76,180 доллардан 74,136 долларға дейін жетті. Ал Америкалық West Texas Intermediate мұнайы 1,111 долларға арзанда, барреліне 70,188 долларға жетті. Бұл да Трамптың саясатымен байланысты. Себебі мұнайға қатысты Трамптың кесімді пікірі бар. Оны күшті мұнай лоббиі қолдап отыр. Трамптың жасыл энергетикаға қарсы мәлімдемелер жасап жүргені де содан. Байден мен Харрис'тің жасыл энергетиканы АКШ-қа енгізу бастамаларында сынаған болатын. Егер Дональд Трамп билікке келсе, АКШ-та мұнай-газ өндіруге енгізілген шектеуді алып тастауы мүмкін. Кейінгі жылдары АКШ табиғи сұйытылған газды экспорттауды жоспарлады. Жаңа терминалдар салып, әлемдік нарыққа шығаруды көздеді. Бірақ билік бұған тыйым салып, жасыл энергетика туралы бастама көтерген еді. АКШ әлемдегі ең ірі мұнай өндіруші ел. Трамп өндіріске қойылған шектеуді алып тастауы мүмкін. Бұл біріншіден АКШ-тың мұнай өндіру дамуына үлес қосады. Екіншіден, мұнай нарығын тұрақтандырып, бағаның төмендеуіне әкеледі. Ал мұнай бағасы төмендесе, доллар қымбаттайды. Дональд Трамп сайлауда жеңіске жетсе, жаңартылатын энергия, инвестиция азаюы мүмкін. Бұл өз кезегінде АКШ-та мұнай мен табиғи газды пайдаланудың артуына әкеледі. Сайлаудан кейінгі АКШ-тың экономикалық өсуіндегі ықтимал өзгерістер шикі мұнайдың әлемдегі ең ірі тұтынушысы ретінде елдегі сұранысқа сондай-ақ әлемдік мұнай бағасына әсер етеді. Дегенмен мұнай бағасы құбылып тұр, оның динамикасы нарықтағы геосаяси тұрақсыздық, ұсыныс пен сұраныс теңгерімі сияқты басты факторлар айқындайтын болады. Фариза Жанғанаева, 24 кезет. Әлемнің бірқатар елінде наразылық акциясы ұйымдастырылды. Кейбірінде шеру соңы жаппай тәртіпсіздікке ұласқан. Ашуға булыққан жұрт полицейлермен қақтығысып жатыр. Әріптесімнің солардың бірсыпырасына шолу жасаған еді, зер салайық. АКШ-тың Чикаго қаласында президенттік сайлау нәтижесімен келіспейтін бір топ азамат наразылық акциясын ұйымдастырды. Қолдарына плакат ұстап шыққан 200-ге жуық адам Дональд Трамптың қайта сайлануына өз қарсылығын білдірді. Трамп International ғимараты алдына жиналған шерушілер Дональд Трамп құрысын деп ұрандатты. Естеріңізге сала кетейін, 78 жастағы кәсіпкер жуырда өткен саяси додада айқын жеңіске жеткен еді. Оның басты қарсыласы Камала Харрис те мұны мойындаған болатын. Түркияда да бірнеше күннен бері шеру өтіп жатыр. Оған елдің оңтүстік шығысындағы үш қаланың күрт мерлерінің қызметінен кетуі себеп болды. Ашуға болыққан жұрт енді тәртіп сақшыларымен қақтығысқа көшкен. Полицейлерге қарсы тас лақтырып, от жаққан. Осыған байланысты құқық қорғау органдары наразы халықты тарату мақсатында су атқыштар қолданды. Әзірге бұл қақтығыстан қанша адамның зардап шеккені белгісіз. Келтірілген шығын көлемі туралы да ақпар жоқ.
Мозамбикте де осыған ұқсас жағдай. Президенттік сайлау нәтижесіне қарсы шыққан жұрт полициямен қақтығысып жатыр. Себебі сайлау қорытындысы бұрмаланды дейді терушілер. Осыған байланысты жүздеген адам бас көтеріп, әділдікті талап етуде. Бірақ бейбіт бастаған наразылық акциясы көп ұзамай жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Полицейлер бас көтерген халықты тарату үшін қазір көз жасаурататын газ бен қару қолданып жатыр. Соның салдарынан 18 адам қаза тапқан. Ондаған азамат жарақат алған. Боливияда бірнеше аптадан бері жалғасып келе жатқан наразылық толқынын басуға 2000-дай әскери тартылды. Олар бұрынғы президент Эва Моралестің жақтастары жауып тастаған жолдарды қайта ашып, шеруді тоқтату үшін жұмылдырылған. Айта кетейін, наразылық акциялары бүкіл ел бойынша өтіп жатыр. Оның ұшыққаны сонша, Поротани қаласының тұрғындары тәртіп сақшыларына жарылғыштар лақтырған. Соның кесірінен өткен аптада 30 полицей жарақат алды. Тағы бір өңірде шерушілер полиция бөлімшелері мен әскери казармаларға қауіп төндіре бастаған. Айта кетейін, Боливиядағы тәртіпсіздік 3 апта бұрын басталды. Оған бұрынғы президент Эва Моралестің қамауға алынуы себеп болды. Билік өкілдерінің айтуынша, Моралес 15 жастағы балаға зорлық-зомбылық жасаған. Ғани Мұқашұлы 24 кезет. Кейінгі тәулікте Израиль әскері Ливанның солтүстік шығысындағы операциясы барысында Хезболланың тағы да 60 өкілінің көзін жойды. Бұл туралы Times of Israel хабарлады. Бұдан бөлек еврей армиясы Баалбек қаласындағы 20 нысанды жермен жексен еткен. Олардың басым бөлігі қару-жарақ қоймалары мен әскери ғимараттар. Арасында зымыран ұшыру қондырғылары да бар. Өз кезегінде ливандық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері Израиль армиясының Бейрут пен Бека алқабында да әуе соққыларын жасап жатқанын хабарлап жатыр. Жетім балаларға баспана берудің арнайы бағдарламасы қажет. Сенат депутаты Геннадий Шиповский осылай деп үкімет басшысының атына депутаттық сауал жолдады. Сенатордың айтуынша, жетім балаларға баспана алуда жеңілдік қарастырылғанымен кәмелетке толғандардың бәріне бірдей пәтер беріле бермейді. Сандарда сөйлетсек, 2022 жылы кезекте тұрған 61471 азаматтың 852-сі ғана баспана алған. Ал былтыр 62290 мұқтаж адамның 809-сы ғана тұрғын үйге ие болды. Депутат көптеген жетім балалардың оқу орнынан кеткеннен кейін болашақ өмірін қалай жалғастыру керек екенін білмейтін атап өтті. Осыған байланысты ол білім алуға мүмкіндік беру үшін колледждер мен жоғарғы оқу орындардағы жетім балаларға арналған грантқа квотаны ұлғайтуды ұсынды. Өкінішке орай бүгінгі күні орта мектеп бітірген жетім балалардың жұмысқа орналасу көрсеткіші көңіл көншітпейді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің ақпаратына сүйенсек, ағымдағы жылы маңсап орталықтарының квотасы шеңберінде барлық 4275 адам жұмысқа орналасты, оның 85 ғана жетімдер екен. Бұдан бөлек жастар арасында жұмыспен қамту шараларымен 188663 адам қамтылса, оның небәрі 56-сы ғана жетім балалар. Бұл мәселені көтеру себебім өзімде ата-анадан ерте айырылып, балалар үйінің тәрбиесін көрдім және бұл мәселелерді іштен білем десем артық болмас. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Бұдан былай кез келген қазақстандық IT маманы атана алады. Астана Хаб халықаралық технопаркі елдегі Tomorrow School жасанды интеллект мектебінде тегін оқу мүмкіндігін ұсынады. Бірінші лек өткен айдың соңында анықталды, енді екінші кезекке өтінім қабылдау мерзімі 11 қарашаға дейін жалғасады. Жасы 18-ден асқан әрі азамат қатысу мүмкіндігіне ие. Тілшіміз Мирлан Алтынбек жалғастырсын. Tomorrow School жасанды интеллект мектебіне өтінім қабылдаудың бірінші легінде оқуға 3000-ға жуық өтініш түскен. Оның ішінде 120 адам негізгі бағдарламаға үздік студенттерді іріктеуге мүмкіндік беретін бассейн атты 4 апталық қарқынды оқу кезеңіне сәтті өтті. Ресми сайтындағы ереже бойынша әу баста әр қатысушыға 2 түрлі бейне ойын ұсынылады. Жоғары ұпай жинаған ойыншының бассейн кезеңіне топ ете қалу мүмкіндігі артады. Осылайша логикалық ойындар арқылы әр үміткердің есте сақтау қабілеті тексеріледі. Бассейн деген ол бірінші этап, яғни алдын ала бірнеше апта олар дайындықтан өтеді, соның ішінен мықтылар іріктеліп мектепте оқитын болады. Офлайн форматта өтеді. Бұл Астана Хаб іске қосылған, тағы айтам, Қазақстандағы ең алғашқы жасанды интеллект, өздеріңіз білесіздер. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев жасанды интеллектіні жалпы қоғам кең көлемде пайдалану тиіс деген, я масштабтау керек те бұл технология. Өйткені бұл болашақтың технологиясы. Үміткерлер бағдарламалаудың қыр-сырымен танысып, ары қарай оқуын жалғастыру үшін өз мүмкіндіктерін бағалайды.
бассейн кезеңі аяқталған соң, қатысушылардың 3-тен 1-і ғана іріктеледі. Артынша 18 айға созылады негізгі дайындыққа кіреседі. Курс аясында студенттер 50-ден астам жобаны жүзеге асырып, Golang, Rust, JavaScript және Python сияқты 20-ден астам бағдарламалау тілдерін меңгереді. Жасанды интеллектке оқу, өздеріңіз білесіз, жекеменшік мектептерде бағасы өте қымбат. Бірақ Астана Хаптың басты міндеттерінің бірі экосистеманы дамыту, экожүйені, соның ішінде жасанды интеллект технологиясын, жасанды интеллект бойынша халықтың сауаттылығын артуы болғандықтан Астана Хап осындай үлкен жобаны іске қосып жатыр және де бүкіл шығындарын өз мойнына алды. Қатысушылар алдын ала бағдарламалау тәжірибесін қажет етпейтін тең дәрежелі жүйеге негізделген 01 еду платформасында оқиды. Яғни ешқандай мұғалім болмайды. Орындауға міндетті тапсырмалар берілмейді. Студенттер Астана Хаб технопаркының кампусында тәулігіне 24 сағат бойы икемді кестеге сәйкес білім алады, өзара тәжірибе алмасады. AI инженері, бағдарламалық жасақтаманы әзірлеуші, толық стек әзірлеуші сияқты бірқатар мамандықты таңдауға құқылы. Ал бассейн кезеңінде жоғары нәтиже көрсеткен, бірақ Елордада тұрмайтын студенттерге Астанадан жеңілдікпен уақытша баспана беріледі. Мейірлан Алтынбек, Альмира Оразбай, Досхан Хораз, 24 кезі. Осы Астана Хаб халықаралық технопаркының қазіргі қызметі және өзге де жобаларына кеңінен тоқталсақ, бұл туралы жоғарыдағы бейне материалдың авторы Мирлан Алтынбектен сұрап білейік. Мирлан, кеш жарық. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2025 жылы жасанды интеллект ұлттық орталығын іске қосу туралы тапсырма берген, бәрімізді жақсы білеміз. Мына енді осы жоғарыда айтылған мектеп мемлекет басшысының тапсырмасын іске асырудың бір келбеті ме? Кеш жарық, Арман Балтабайұлы. Енді бірінші кезекте жаңа өзіңіз айтып қалып жатсыз ғой. Қасым-Жомарт Тоқаевтың осынау жалпы баршамызға жалпыға бірдей қойған тапсырмасы бар келер жылы. Бұл бірінші кезекте әлбетте барлық осы жоспар жұмыстар бірінші кезекте халықтың цифрлық сауаттылығын арттыруға бағытталған. Бірі және бірегей деп айтуға толық негіз бар. Қазақстан Республикасының жалпы осы Астана Хаб халықаралық технопаркі алғашқы жасанды интеллект мектебін жоғарыда айтқандай Tomorrow School-ды іске қосты. Бұл жоба 2025 жылы мектеп оқушылары мен студенттердің, зерттеушілер мен кәсіпкерлердің басын қосатын ұлттық жасанды интеллект орталығын құрудың бастамасы әрі тұғыры болмақ. Тіпті бүгінгі эфирге дайындық кезінде де мен өзім осы Tomorrow School-дың жаңағы іріктеуінен өтейін деп өзімнің бағымды сынап көргем. Ол екі ойыннан тұрады. Біріншісі жаңағы қатысушының, үміткердің есте сақтау қабілетін тексереді. Одан мен сүрінбей өттім, бірақ екінші ойын күрделі болып шықты. Өйткені ол жерде адамның логикалық ойлау сыналады екен. Және де жаңағы емтиханға беретін уақытының ұзақтығы да өзінің рөлін септігін тигізді. Сол себепті мен ол ойынды орта жолдан үзуге. Әрине, жұмыс кезінде ойын ойнап отырасыз ба? Жұмыс істейсіз бе? Уақытыңыз ба әрине? Жалпы енді мына Астана Хаб халықаралық технопаркінде мына жасанды интеллектке негізделген басқа да жобалардың барын бәріміз де білеміз. Енді мына IT компаниялар мен стартапқа тоқталайық. Жоғарыда жоғары жетістікке жеткен және шетелдік нарыққа шыққан қандай компанияларды атап өтуге болады? Олардың негізгі қызметі қандай? Әрине, инвесторлар тарапынан үлкен қызығушылық тудыратын стартап жобалар өте көп. Отандық компаниялар, IT компаниялар, оның ішінде мәселен Cerebra AI стартапын айтуға болады. Диагностика бойынша отандық стартап таяуда ғана Шанхайдағы көрмеде таныстырылды. Компьютерлік томография бойынша инсульт белгілерін анықтау үшін инновациялық шешімдер әзірлеумен айналысады. Шетелдік нарықта да қызметін кеңейтіп жатыр. Қазақстандағы 47 инсульт орталығында бағдарламалық қамтамасыз етуді 700-ден астам нейрохирург пен невропатолог белсенді пайдаланады. Бұл технология тіпті Сауд Арабиясының ауруханаларында да енгізілген. Көрмеге қатысқан компания директорын тыңдап көрсек. Китайский рынок нам очень интересен, это топовый рынок. Қытай біз үшін стратегиялық маңызды нарық. Біз мұнда жергілікті компаниялармен танысуға, өнімімізді көрсетуге, әрі ынтымақтастық мүмкіндіктерін талқылауға келдік. Қытай технологияларды әзірлеу саласында көш бастап тұр. Сол себепті біз мұнда тәжірибе алмасып, бизнесіміздің көкжиегін кеңейте алатынымызға сенімдіміз. Мирлан, осы тұста тағы да бір сұрақ туындап отыр. Жалпына Астана халықаралық технопарк аумағында қанша IT компания мен стартап жобалар тіркелген?
Onun içinde daha da kanday sertti jobalar var. Yani onlarla kursetli uzatkan kanday da bir kişinde koldavlar var mı? Ya Arman Baltabayoğlu, sorağınız bize orında. Yani ben tolgırağı tüsündürüp etsem. 2018 yılı iske kosulan Astana Hub Halkaralı Teknoparkı bugünde Ortalık Aziyadağı en ırı teknoparktardın biri jene birge isanılad. Hazır mında 1500'a juq IT kompaniyalar men startuplar tirkelgen. Onun içinde 400'den astamı şeteldik kompaniyalardan katısımen jumıs istep jatır. Olarga birinci kezekte infrakurulumduk vizalı jene salıktı kolda kursetled. Kengseler ısınlad. Akselerasyalık bilim beru bağdırılmalarına katsat. Astana Hub Halkaralı Teknoparkı'nın bas menedjeri Әсел Мизам қызына сөз берсек. Тек қана Қазақстанның деңгейінде қалып қоймай, шетелдік нарыққа шығып жатқан біздің стартаптарымыз жетерлік перспективалы. Соның ішінде айтатын болсам, мысалы Арлан Биотех деген стартапымыз бар. Бұл новаторлық технология, нано денелерді анықтайтын қазіргі заманда ең жылдам және те жақсы нәтиже беріп жатқан технология және те ол жасанды интеллектке негізделген. Арман Балтабайұлы, бұл жерде толық тұрып кететін бір жайт, көбі өнді ойлайды ғой, стартап, IT компанияларға бірінші кезекте мемлекеттің тарапынан қолдау көрсетілу керек деген, ондай нақты жоспар жоқ. Бірінші кезекте енді бұлар бизнес, яғни өздерінің пайда табуын ойлайды, өзге де қаржы көздерін іздеу керек. Осы себепті жалпы мынау әр стартап, яғни Астана Хаб шетелдік инвесторды қызықтыру мүмкін деген жобаларды халықаралық көрмелерге шығаруға көмектеседі. Сондай-ақ жыл сайын енді қысқаша стандарт келтірсем, 15 стартапты IT әлемінің астанасы саналатын Кремниялық хабына акселерациялық бағдарламаларға, жаңа компанияның дамуын үдетуге және де ауқымын кеңейтуге ұдайы жіберіліп отырады. Иә, мұның өзі мына жас компаниялардың одан әрі дамуына және шетелдік нарықтарына шығуға зор мүмкіндік беріп отыр ғой. Өзіңіз айтасыз. Шолуыңызға рахмет, Мирлан. Біз одан әрі хабарымызды жалғастырайық. Отандық медицинада робототехника мен жасанды интеллектіні қолдану көрсеткіші артады. Бұл туралы бүгін Алматыда басталған Орталық Азиядағы бірінші ғылыми тәжірибелік конференцияда айтылды. Онда 14 елдің жетекші мамандары мен дәрігерлер озық медициналық технологияларды талқылады. Ортопедия мен травматологиядағы қолданбалы ғылым тәжірибесімен бөлісті. Саладағы түйткілді мәселелерді талқылауға келген шетелдік профессорлар биомеханикалық зерттеу жұмыстарын таныстырды. Грекия өкілі Танас Бадекас еліміздегі медициналық мекемелердің тәжірибесінде жасанды интеллект қолданылып жатқан атап өтті. Біз жасанды интеллектіні екі салада пайдаланамыз. Радиография және қозғалысты талдау. Қозғалысты талдау жүйесі дегенің әртүрлі бөліктердің қалай жұмыс істейтінін және қай аймақтардың күйзеліске ұшырағанын түсінуге мүмкіндік береді. Мысалы, омыртқа немесе жамбас буындары. Бұл импланттардың орнын дәл анықтауға және олардың нақты құрылымын дамытуға көмектеседі. Отандық мамандар халықаралық тәжірибені үйреніп, өз жобаларымен бөлісуге дайын. Елімізде алдыңғы қатарлы технологиялар мен имплантанттар белсенді қолданылады. Мәселен, отандық ғалымдар қол мен аяққа арналған бионикалық экзопротез жасауда. Алғашқы қолданған нәтижелеріміз өте жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. 99%-да 6%-да дәл түсіп жатыр жасанды интеллект. Яғни ондай ауыр жарақатпен түскен пациенттерді жасанды интеллект бізге жылдам анықтап береді, қандай емдеу технологиясын қолдану керек. Жақында Алматыда жасанды интеллект арқылы бірегей ортопедиялық операция жасалды. Дәрігерлеріміз үндістандық әріптестерімен бірге роботтың көмегімен бірнеше науқастың тізе буындарын сәтті ауыстырды. Алмас Садуақас, Радик Жақыпов, 24 кезет, Алматы. Енді кәсіпкерлерге мемлекеттік органдардың ақпараттық жүйелерін жағалап жүрудің қажеті болмайды. Қаржы министрлігі бизнес өкілдерінің жұмысын жеңілдету үшін арнайы портал дайындап жатыр. Бұл туралы Digital Finance Day жиынында электрондық қаржы орталығы акционерлік қоғамы басқарма төрағасы мәлімдеді. Диас Крамшеевтің айтуынша, жобаны келесі жылдың басында іске қосу жоспарланған. Кәсіпкердің бірыңғай жеке кабинеті деп аталатын жүйе сала мамандары, кәсіпкерлер мен халықаралық сарапшылардың қатысуымен жасақталған. 6-7 ақпараттық жүйеде отырғандықтан оған барлық мәліметтерді уақытылы көріп үлгермеу мүмкін, мәліметтер тапсырып та үлгермеу мүмкін. Сондықтан біз талдау жасап, шешімге келдік кәсіпкердің жеке бірыңғай кабинетін жасауға.
Biz ol жерде жаңада айтып кеткен аппараттык жүйелердин кабинеттеринде көрсөтүлгөн маалыматтардын барлыгын бир жерге жыйнап, кәсипкерлерге жана азаматтарга бир жерден гана маалыматтар берип отурабыз. Өскемендеги 25-ші шағын ауданға бірнеше жыл бұрын су құбырын тартып электр бағандарын орната бастаған еді. Алайда бұл жұмыстар аяқсыз қалды. Салдарынан тұрғындар инфрақұрылымның игілігін әлі көре алмай отыр. Мұндағы жұрт жергілікті биліктен талай рет көмек сұрап барған, бірақ әзір нәтиже жоқ дейді. Тілшіміз Эльмира Ахметова тұрғындарының шағымын тыңдап қайтты. Александр Кожахов 25-ші шағын ауданда 15 жылдан бері тұрады. Жергілікті биліктен көмек болмаған соң өзі жел генераторын орнатып, электр энергиясын өндірмек болыпты. Мы вынуждены были находить какие-то реальные решения по добыче электроэнергии. Алайда бұл маңайда желдің күші жетпей, құрылғысы қаңырап қалды. Амалы таусылған зейнеткер біраз жылдан бері бензинмен жұмыс істейтін генератор қолданып жүр. Оның өзін аптасына 2-3 рет қана қосады, себебі шығыны көп. Заведу свой генератор. Күнде қосуға шамам жетпейді, жанармай көп кетеді, аптасына 3 рет қолданамын, өткені теледидар көріп ақпарат тыңдағым келеді дегендей. Қала әкімінен күдер үздік біз. Енді үміт облыс әкімдігінде осы жағдайымызды назарға алып, тұрғындарға қолайлы жағдай жасап беруге көмектессе деген тілегіміз бар. Жол мәселесі тағы бар. Жауын-шашын күндері мый батпаққа айналып, қаламен қатынас қиындайды. Конечно, можно улететь куда-то, вот видишь, как оно тянет. А кем-то обещал, да? Он в прошлом году обещал 3,5 километра. Жергілікті биліктің жоспарына сенген талай тұрғын осында үй салып, енді кіре алмай жүр. Ал Есімхан Шыңғожиннің жер телімін алғанына 12 жыл болыпты. Құрылысын бастай алмай әлек. 12-ші жылы алғам ана жерді. Содан бері қарай мен қазір неше жыл налогын төлеп келе жатырмын. Биыл тағы ұзартып қойдым 3 жылға. Шағын ауданға ауызсу желісін жүргізу жұмысы 3 жыл бұрын басталған. Құбырлар да жүргізілген. Алайда шаруа су сорғы станциясын салуға келген кезде құрылыс тоқтаған. Себебі электр энергиясы жетпеген. Мердігер компания электр желісін уақытында жүргізбеген. Ақыры іс сотқа дейін жетті. Сотта сумен шаруа бітпесін білген тараптар қазір бейбіт келісімге келді. Егер соттасып өзара келісімнің күшін жояр болса, қайта конкурс өткізуге мәжбүр боламыз. Сөйтіп құрылыс монтаж жұмыстары әлі 2 жылға созылып кетуі ықтимал. Сондықтан мердігермен бейбіт келісімге келдік. Желіні іске қосу үшін біз қосалқы станциялар қоюымыз керек. Қазір зауытта сондай 3 шағын құрылғы дайындалып жатыр. Жыл соңына дейін тағы 10 қосалқы станция орнатамыз. Жалпы бұл аумаққа 40 дана керек. Мердігер жыл соңына дейін электр желісін тартуға уәде берді. Әзірге аудан жұртының біразы генератормен, ал қалғаны жекеменшік трансформаторға қосылып амалдап отыр. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен 24 кезет. Алматыдағы мемлекеттік орталық музейде авторлық қуыршақтары мен Тедди қонжықтарының халықаралық көрмесі ашылды. Дәстүрлі шараға биыл ел аймақтарынан және Қырғызстан, Өзбекстан елдерінен келген 50-ден астам шебер қатысты. Бірегей өнер туындыларының әлемін тамашалап қайтқан тілшіміздің сюжетіне кезек берейік. Бұл қуыршақтар ойыншық қана емес, шеберлердің көз майын тауысып жасаған шығармашылық туындылары. Әрбір қуыршақтың өз тарихы бар, жасалу техникасы да ерекше. Авторлық қолтаңба да байқалады. Мәселен, Көкшетаудан келген Анастасия Елисеева әр қуыршақтан көрермен өзінің жүрегіне жақын нәрсені көре алады дейді. Райхан для меня такое что-то. Райхан деген қуыршақ мен үшін сондай әдемі, өте нәзік, хош иісті деп айтар едім. Яғни мен қуыршақты жасағанда оны көрген адам белгілі бір затты елестететіндей рең беремін. Райхан қуыршағына бір нәзік гүлді, хош иісті жұмсақ, сондай жайлы нәрсені сіңіргім келеді. Қуыршақтар әртүрлі материалдардан жасалған. Полимер, керамика, тоқыма, пластик, табиғи тастар қуыршақтың өзіндік табиғатын, болмысын ашу үшін қолданылады. Шеберлердің жұмысында көркемдік пен техника ерекше үйлесім тапқан. Көрме аясында Жібек жолының алтын ғасыры ұзақ мерзімді жобасы да ұсынылды. Жібек жолы жобасы ұлттық тақырыптағы туындыларды қамтиды. Шеберлер жібек маталары бағалы тастар болған кезеңде адамдардың қалай киінгенін көрсетуге, талғамның жоғары болғанын аңғартуға тырысты. Мұның бәрі тарихпен байланысты. Әрқайсысы терең зерттелген. Қуыршақ шеберлерінің 150-ге тарта авторлық туындылары қойылған көрме алдағы уақытта Самарқанға барылады. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, 24 кезет, Алматы. Құрмет көрермен қауым, осымен біздің жаңалықтарымыз тәмам. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.